Ал Карагандыдағы кеңес беру диагностикалық орталықта бірегей медициналық құрылғы іске қосылған. Қазақстанда алғаш рет пайда болған ультрадыбыстық аппарат адам ағзасына кешенді зерттеу жүргізіп, қатерлі ісік және созылмалы ауру түрлерін ерте сатыдан анықтауға мүмкіндік береді. Құны 50 миллион теңгелік бұл жабдық Қарағанды медициналық университеті жанындағы диагностикалық орталықта жұмыс істеп тұр. Мекеменің ашылғанына бір жыл толмаса да, бүгінде 10 мыңнан астам адам қабылдап үлгерді. Орталықта заман талабына сай жабдықта үшін жалпы 300 миллион теңге қаражат бөлінген. Бұл құрылғы түрлі патологияларды анықтайды. Басты назарды қазір қатерлі ісік ауруларына бөліп отырмыз. Қатерлі ісік патологияларын тез анықтау мүмкіндігі пайда болды. Ерте сатыда жасалған диагностика аурудың бетін ерте қайтару мүмкіндігін береді.